Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен енді YouTube каналым болғаннан кейін неше түрлі видеолар жүктеймін. Бұл каналыма, арнама. Содан видео жүктегеннен кейін елдер пікірлерін жазады, комментарийлар жазады. Кейде отырып алам да сол елдің жазған пікірін оқимын. Кезінде осыдан бір 2-3 жыл бұрын Абдулла Қарсақбаев режиссер ағамыз туралы видео түсірген болатын. Барлықтарыңыз білесіздер, ол кісінің жаңағы кеңес өкіметі кезінде банданы қуған Хамит деген фильмді түсірген көркем фильм. Сол кинода түсірілген Абдулла Қарсақбаевтың астарлы ойын түсіндіріп берген болатын көрермендерге. Жалпы Абдулла Қарсақбаевтың көп ағайынды адам болған екен, соның көбісі кеңес өкіметінің кесірінен зардап шегіп, біраз ағайындарынан айырылып қалған адам болғаннан кейін астарлы ойын, құдірені кеңес өкіметін жек көретін адам ретінде көрсетіп, құдіреге жаңағы көрерменнің симпатиясы пайда болатындай персонаж жасаған болатын. Сол туралы видео түсірген болатынмын. Сол видеоның астында бір комментарий оқып берейін сіздерге. Себебі біздің халықтың сана сезімін өзгерту керек. Біз кеңес өкіметінің боданы болғанымыз 70 жыл боданы болдық. Содан халықтың жаңағы үлкен кісілердің санасы әлі тазармай жатыр, жаңағы зомби боқпаған ғой әбден. Міне осы видео Абдулла Қарсақбаев туралы. 2 жыл бұрын YouTube-қа жүктеппін. Қазір жаңа комментарийларды оқып берейін сіздерге. Біраз адамдар мені қолдап, керемет фильм деп жаңағы пікірлерін жазып жатыр. Арасында мынандай бір комментарийлер бар. Жағымсыз, қазір сіздерге оқып берейін. Совет үкіметінен не жамандық көрдіңдер? Жаман тұрған жоқпыз, егемендік алған 30 жылда не болды? Олар ел тең болсын деді дейді. Пол Рок дейді. Осындай фейк аккаунттар ашылған адамдар жазады жағымсыз комментарийларды. 30 жылда не болды, олар ел тең болсын деді дейді. Бұлар жаңағы өмірге обиженный адамдар. 30 жыл тәуелсіздік ішінде біз түк көрмедік деген сияқты комментарий жазады. Ел тең болсын, не жамандық көрдің деп сұрайтын адамдарға мен былай жауап беремін да. Совет өкіметінен көрген жамандығымыз қазақтың жартысын қырып тастады ашаршылықпен, репрессиямен. Сол мен көрген жаманшылығым. Қазіргі уақытта 30-50 миллион халық болып отыратын едік. Міне мына Ботагөз Қапанова деген кісі жазыпты. Өткеніміз тарихымыз, оны талқылауға қандай қақымыз бар? Ол заманнан ала сапыранында біз болған жоқпыз, сондықтан бекер оттаудың қажеті жоқ. Бұл бұдан бір ғасыр болған оқиға, білімсіз қараңғы күніміз. Сен босқа оттамай қазір жетілген заманда еліңе қандай үлес қосып отырсың? Соны ойла. Өткенді айтып мыжымай, мынау ақ ит, анау қызыл ит демей. Өзіңнің қандай ит екеніңді де ойла дейді. Ленинге вообще аузыңды ашпа, өйткені сен соның салып берген жолымен, жарығымен күніңді күшті көріп отырсың. Осында елмен елді шағыстыратындарды соттау керек. Халықтың арасына іріткі салғыштардың көзін жою керек. Мына неме халықтың дамуына өзі қандай үлес қосты екен? Қазіргі күніміз, ертеңгі тарихымыз, жағдайымыз жақсы, еліміз тыныш, қарнымыз тоқ, қайғымыз жоқ. Елбасымыз сыртқы ішкі қамымызды жасап жатыр. Құдайға шүкір, тек кері тартпай өз үлесімізді қосуымыз керек дейді. Оның бәріне келістік. Болашағымыз жарқын болсын, кері тартпауымыз керек біз. Бірақ мына Ленинге вообще аузыңды ашпа, өйткені сен соның салып берген жолымен, жарығымен күніңді күшті көріп отырсың дегенді қалай түсінуге болады? Өзіміздің қазақтар жазып отырған осындай пікірді, қазақ тілінде жазып отыр.
Бесіктен белің шықпай жатып, не айтып отырсың, боқ мұрын? Сәкен Тұрар Әлібей бабаларымыздың аруағынан қорықпайсың ба дейді. Сәкен Тұрар Әлібей бабаларымызға мен тіл тигізген жоқ сияқты едім ғой бұл видеода. Не деп айтып кеттіңіздер? Совет өкіметінен не жамандық көрдік? Орыс болмаса, қазір қара қой болып жайылып кетуші еді дейді. Енді бұндай адамдарды қазіргі уақытта мақтабас деп атап жүр ғой. Ватник деген сөз бар ғой, жаңағы ватник деп орыстардың совет өкіметі кезінде ішін мақтаға толтырып жас тіккен фуфайкалар ғой, соларды ватник деп атайтын. Ватный жаңағы шалбар болатын, мақтаға толтырып сондай киім. Сол совет өкіметінің символы болып кетті қазір ватник деп. Жаңағы совет өкіметін, кеңес өкіметін қолдайтын адамдардың бәрін мақтабас ватник деп атап жүр. Бұл ватниктерге жауап беретін болсақ, міне мына Мұстафа Шоқай бабамыздың жазып кеткен кітабы бар, «Туркестан под властью советов» деген. Осы кітапты оқыңыздар. Осы кітап мына Досым Сатпаев деген саясаткеріміз бар, сол кісінің арқасында шыққан. Бұл кітап 1935 жылы, көрініп тұр ма, 1935 жылы Париж қаласында, Францияда Мұстафа Шоқай бабамыз жазған екен. Осы кітапта бар жоғы мен осыдан бір 2-3 жыл бұрын 1690 теңгеге ғана алған. Бағасы көрініп тұр ма? Осы кітапты алып оқыңыздар. Осы кітаптан көресіздер қандай зиян кешкен қазақ халқының, қалай қара жұмысқа салған, жөнді жұмысқа жолатпай қойған қазақ ұлтының, қазақ ұлты бодан болғанын осы кітапта көрсеткен. Орыс тілінде жазылған, «Туркестан под властью советов» деген. Одан кейін жаңағы орыс болмаса қара қой боп жайылып кетер едік деген комментарий бар жаңағы. Сол адамға айтарым, жаңағы Қазбек Бектауасарұлының «Түп тұқияннан өзіме шейін» деген 19-шы ғасырда жазылған кітабын оқыңыз. Сол жерде орыс халқының сол жылдардағы тұрмысы, салт дәстүрі бәрі көрсетіледі. Қалай олар бір бірімен қатын бала шағасы, күйеу баласы, қызы бә, әкесі моншаға бірге түсетіні жайлы, қатындарының іш киім кимей дәрет тұрып сындыратынын жаңағы сол кітапта бәрін жазып кеткен Қазбек Бек бабамыз. Сол кітапты оқып кішкене көздеріңізді ашыңыздар. Бізді адам қылған орыс, цивилизация келген орыс деген өте қате пікір. Қазақ халқы өте білімді, қаймақтарының бәрін қырып репрессияда қырып жіберген. Одан кейін жалпы өз тарихтарыңызды білгілеріңіз келсе, мына орыстың авторы бар, оқыңыздар бұнда, Алавинцев деген. «Тюрки или монголы, иго или толерантность» деген кітабы бар. Осы жерде жаңағы мында алғашқы бетінде шежірені келтіреді, Шыңғысханның шежіресін. Шыңғысханның түркі болған, қазақ болғанын осы кітапта дәлелдеп береді. Біздің бабаларымыз дүние жүзін жаулаған кезінде соның бәрін осы кітапта көрсеткен. Сол себепті өздеріңіздің тарихтарыңызды оқып, соған кішкен көңіл аударыңыздар. Ватный, мақтабастардың пропагандасымен ауырмаңыздар. Зомби болмаңыздар, Ресейдің телеканалдарын көріп, ойбай, совет өкіметі керемет болған деген жаңа аңсап жүрген адамдарды мен түсінбеймін. Мен өзім совет өкіметінде көрдік қой, бізде шет жағасын совет өкіметі құлайтын жылдары. Мен сол бірінші класқа барғам, 89 жылы мен бірінші класқа барғам. Сол кезде біз оқытатын, оқы оқы және оқы, В. И. Ленин деп. Жаңағы Ленин атамыз біздің көсеміміз деп бізді оқытқан, мен соның бәрін көргем. Кейіннен саясат тәуелсіздік алғаннан кейін мектептің программасы ауысты, Ленин, Сталин дегеннің бәрі жайына қалған болатын. Сол кезде бізді
қазақтың тарихын оқыта бастады, алаш қайраткерлерін оқыта бастады. Идеология 180 градусқа ауысқан сияқты еді, бірақ әлі күнге шейін мына комсомолдың 100 жылдығын тойлап жүрген біздің депутаттар, бұрынғы министрлер, Иманғали Тасмағамбетов, Бірғаным Айтимова, Қуаныш Сұлтанов сияқтылар осыдан бір 2-3 жыл бұрын комсомолдың 100 жылдығын тойлаған. Лениннің туын көтеріп, қызыл туды көтеріп ап, союздың кезіндегі туларды бір жерде бір концертный залды арендовать етіп, сол жерде кәдімгідей концерт өткізіп, шаралар ұйымдастырған. Роза Рымбаева барып өлең айтты ғой деймін сол жерде. Соны көрген кезде менің төбе шашым тік тұрған. Жалпы Украинада, басқа мемлекеттерде, мына Прибалтика елдерінде десоветизация, декоммунизация, деленинизация, десталинизация бәрі өтіп жатыр. Біздің Қазақстанда сол жағынан кішкене ақсап тұрмыз біз. Хромаем дей ме орысша айтқанда. Бізге де өткізу керек сондай декоммунизация. Бірақ мына бізде билік басында отырған, жоғары жақта отырған көкелеріміздің көбісі сол ватниктар ғой, мақтабастар, союз кезінде жұмыс істеп тұрған адамдар. Орындарын жастарға бермейді, сол бұрынғы сол союздың кезіндегі саясатпен жүргізіп отыр әлі күнге шейін біздің жаңағы мемлекетіміздің саясатын. Қазақ надан болған, мал баққаннан басқа түк білмейді деген сияқты адамдарға айтарым, мынандай Қазақтың халық емі деген кітап бар мысалы үшін. Осы жерде неше түрлі шөптердің атаулары, қазақша атаулар, мысалы қайың тоз дейді, қара бас шөп, қара мық дейді, қай мақпен емдеу дейді, қалақай тамыры дейді. Соның бәрі жазылған біздегі медицина, жаңа тәуіп народный медицина дейді ғой, халық емі болған ғой бізде. Өтей бойдақ Тілеуғабылұлының кітабын оқыңыздар, шипагерлік баян деген. Пәленбайыншы жылдары бізде медицина болған, Ресейдегі медицина дамымай тұрған кезде. Ол кісінің жаңағы кітабы Қытайда сақталып қалған қазіргі уақытта. Қазіргі уақытта бар ол кітаптардың бәрі сатылымда бар шығар. Іздеп тапсаңыздар болады, интернеттен ақтарып кішкене ақпарат алсаңыздар болады. Интернетте де бар ол кітап туралы мақала жазған адамдар. Сөйтіп-сөйтіп көзді ашып, рухани жаңғыру деген сол болады. Ойбай, совет өкіметі керемет болған деп мақтай бермей кішкене. Ашаршылық туралы айтатын болсақ, өткенде Мәулен Әшімбаев айтқан болатын, ашаршылықтың саясатқа ешқандай қатысы жоқ деп. Бүгін тағы оқып отырсам Facebook әлеуметтік желісінен Данияр Әшімбаев деген саясаткер, ол да шықты. Ашаршылықта Сталинді кінәлаудың қажеті жоқ, біздегі мына Алматыдағы шашал десе бас алатын жаңағы нелер, қазақтардың өздері ұйымдастырды сол ашаршылықты деп. Ол жоғары жақтан бұйрық болмаса, ол ашаршылық болмайтын еді. Ол кезде Голощекинді Ресейден осы жаққа жіберіп отырып, қазақтың бәрін қырып тастаған болатын. Жастарға айтарым, қалаулымды көре бермей, кішкене тарихтарыңызбен танысыңыздар. Тарихи кітаптар оқыңыздар, тарихи фильмдер көріңіздер, көркем фильмдер көріңіздер, деректі фильмдер көріңіздер, интернетті ақтарып мақалалар оқыңыздар. Хандарымыздың бәрі Шыңғыс ханның ұрпағы екенін ұмытпаңыздар. Жошы ханның мазары Ұлытауда тұрғанын ұмытпаңыздар. Кенесары ханымыз да сол Шыңғыс хандардың ұрпағы болғанын ұмытпаңыздар. Соның бәріне кішкене көңіл бөліңіздер. Табылып жатқан алтын адам Есік қорғанынан, тағы да басқа жерлерден алтын адамдар табылып жатыр. Ол Сақ дәуірінде болған. Сол біздегі табылып жатқан экспонаттар, мысалға бүкіл әлем шулап жатыр, Қазақстанның тарихы тереңде екен деп. Ал біз өзіміздің тарихымызды өзіміз сыйламаймыз. Мысалға мен естігем алтын адам туралы, Жапонияның ғалымдары таң қалып, мынау деген Мысырдағы пирамидаларын жайына қалады, мынау одан да көне заттар ғой деген сияқты пікірін білдіріпті. Сол, бүгінге осымен видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.